Дені сау ұлт спорттық Қазақстан атты республикалық акция аясында бүгін Петропавлдағы спорт сарайында ашық есік күні өтті. Мұнда келушілер нысанның жұмысымен танысып, түрлі спорт секцияларындағы жаттығу барысын тамашалады. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Бүгін спорт сарайының есігі барлығын ашық. Бұл мүмкіндіктен ешбір мектеп оқушысы, тіпті колледж студенттерде қалт қалған жоқ. Барлығы жаңа нысандағы спорт секциялармен танысудан. Ең әуелі жасөспірімдер жеңіл атлетикалық манежді тамашалады. Бұл манежде мамандандырылған жеңіл атлетикалық олимпиадалық резервтегі балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі, жеңіл және өзге де спорт мектебінің тәрбиеленушілері жаттығады. Оларға барлығы тегін. Мұнда күнде бос орын болмайды. Спортпен айналысқысы келетіндердің қатары артуда. Кейін балалар дзюдо және де күрес салында болды. Мұнда 130-ға жуық теріскелік спорт шайналсады екен. Негізінен спорт сарайында 10-ға жуық спорт секциясы бар. Бүгін жасөспірімдерге ел біріншілігінде өңір намысын сәтті қорғап жүрген құлагер командасының жаттығуын тамашалау мүмкіндігі туды. Хоккейшілердің шеберлігін тамашалаған оқушылар көтеріңкі көңіл күйде. Жалпы өздерде осында келіп спортпен айналысқысы келетіндіктерін жасырған жоқ. Бүгін экскурсия өткізді, маған қатты ұнады. Түрлі бұл жерде өтетін ойындарды мен көрдім. Бізді шақырды қатысуға. Мы покатались, посмотрели. Біз бүгін мұз айдынында да тегін коньки теуіп үлгердік. Сонымен қатар барлық секцияларды көрдік. Барлығы ұнады. Енді өзім де осында келетін боламын. Ел бойынша өткізіп жатқан дені сау ұлт спорттық Қазақстан акциясы аясындағы осындай ашық есік күндері өңірдің барлық спорт кешендерінде ұйымдастырылуда. Риат Шони, Арман Жамангузов, муниципалдық телеарна.